Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде іске асырып жатқан игі істермен бөлісіміз келіп тұр. Мектепте сапалы біліммен қатар өмірлік маңызы бар дағдыларды қалыптастырып және оларды қолдана білуге үйренеміз. Біздің мектептің өзіндік құндылықтары бар. Олардың бірі еңбек және шығармашылық. Әрбір оқушының бойына осы құндылықтарды сіңіруге өз үлесін қосып жатқан бұл жұмыстар тек мектеп көлемінде ғана емес, қоғамға да қызмет етуге ықпал етеді. Оқушыларда өмірлік маңызы бар дағдыларды қалыптастыруда еңбек тәрбиесінің маңызы зор екені аян. Оқушыны еңбекке баулай отырып, зерттеушілік дағдыларын қалыптастыру, қоршаған ортаға деген жауапкершілігін сезіндіру және оны өмірде қолдана білуге үйрету біздің басты мақсатымыз. Осы орайда мектеп жылыжайында оқушылар мыңнан аса шырай гүлінің тұқымын отырғызып жетілдірді. Сәндік мақсатта өсірілетін лигуструм және раушан гүлдерінің түрлері көбейтіліп, жаңа сорттармен толықтырылды. Қазіргі таңда бұл гүлдер мектеп ауласына сән беріп тұр. Оқушылар өз қолдарымен отырғызған жеміс бағына ерекше күтім жасайды. Бұл бақта алма, алмұрт, шие, абрикос, черешне, шабдалы және қара өріктің түрлі сорттарының 339 түбі отырғызылған. Оқушылар ай сайын әрбір түп ағашының өсіп дамуы туралы мағлұматтарды жинақтап зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар терек ағашының 300-ден аса түбі отырғызылды және мыңға тарта көшеттері өсірілуде. Мектеп оқушыларының тағы бір сүйікті жұмыстарының бірі үй жануарларына қарау. Қояндардың және ақ көгершіндердің күнделікті жағдайын жасауды мектеп оқушыларының әр қайсысы жауапкершілікке алған. Бізде оқушылар мен ұстаздар уақытының басым көпшілігін осы мектепте өткізеді. Сол себептен мен ойлаймын, мектеп өте әдемі болу. Келген жерде адам жұмысқа өте үлкен бір қуанышпен келуі. Сондықтан осы мектептің жан-жағын, мектептің ауласын біз өте әдемі қылып жасауға тырысып жатырмыз. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы деп дана халқымыз біліп айтқан. Біздің тек білім көкжиегінде ғана қалықтап қоймай, оның мән мағынасын ұғынуға және қажетті жағдайда қолдануға мүмкіндік берері сөзсіз. Ал мектеп ұстаздары осындай дағдыларды біздің бойымызға сапалы әрі дұрыс қонуына өз үлестерін қосуда. Мысалы, қалада өскенмен жерді қалай аудару қажеттігін үйрендім. Ал мен нағыз гүл бағбанына айналғандаймын.